Көлік жарақатының алдын алу үшін жолдан абайлап жүр. Көшеде бағдаршамның жасыл түсі жанғанда өту керек. Жолдан өткенде бірінші сол жағына, ортасына жеткенде оң жағыңа қара. Жолдың жүру бөлігінен өткенде тұрып қалмай және асықпай өтіңіз. Жолдан тек жаяу жүргіншілер жолы арқылы өт. Тоқтап тұрған көлікке бола жолдың үстіне шықпа. Жеңіл көліктен де, автобустан да тек тротуар жабынан түсу төлеп. Автобусты отыру алаңында күткен дұрыс. Автобус салонының артқы есігінен кіріп, алдыңғы есігінен түсу қажет. Автобустың алдынан да, артынан да өткен қауіпті. Сондықтан жаяу жүргіншілер жолында өту керек. Жолда және тротуарда ойнауға болмайды. Жолдың жүретін бөлігіне емес, тротуармен жүр. Тротуар болмаған жағдайда жолдың сол жақ жиегімен көлікке қарсы бағытта жүру қажет.